Алматыда «Алашысы» кітабының таныстырылымы өтті. Жинак тарих ғалымдарының докторы академик Мәмбет Қойгелдиевтің жетекшілігімен жарық көрді. Еңбекте «Алашысы»-не қатысты 1927-1930 және 1930-32 жылдар аралығындағы КСРО-ның біріккен мемлекеттік саяси басқармасы жүргізген жасанды тергеу істерінің құжаттары мен материалдары қамтылған. Шараға алаштанушы ғалымдар, жас ізденушілер, жоғары оқу орындарының оқытушылары мен студенттері қатысты. Жинастырушылардың сөзінше, мемлекет басшысының саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы жарлығының арқасында ғасырға жуық уақыт жабық жатқан құжаттық қорлар ашылған. Бұдан бөлек, қазір президент архивінде жинақталған тергеу материалдары бойынша 12 томдық «Алашордашы» деген кітап даярланған. Жинақ жыл соңына дейін жарық көреді деп жоспарланып отыр. Томдар арқылы мынау оқырман бұл алаш ісі деген не? Алаш сот процесі қалай жүрді, онда не туралы айтылды, онда алаштың ой арманы, мақсаты, не екендігі айтылады осы құжаттарда. Бұл кітаптар белгілі дәрежеде бізге жеткен алаштың аманаты деп айтуға болады. Сондықтан бұл осы 100 жылдан бері өзің кезегін күтіп жатқан құжаттар.